Атырау облысы жастар құрамасы Сағыз. Ассалаумағалейкум деді. Біздер Атырау облысы Қызылқоға ауданы Сағыз селосында тұратын кісілерміз. Біздер негізі былтыр Астанада жоғарғы лигада ойнағымыз келіп еді, бірақ тиын жоқ болып келе алмай қалдық. Астанаға бірінші рет келіп тұрғасын өз командамды таныстырып өтейін. Қуаныш 92, Пішөн 73, мен 92, Жандос 91, сен атың кім? Мерей. Кім? Мерей. Аманқос 64. Мен, өзіңнің атыңды айтпадың ғой? Жапөк. Ассалаумағалейкум, Есен аға. Мә, тағы да ма? Пішөн, не болды, жеңіп қалдың ба? Осы ойынға мықты айналып кетті. Бүгінгі ойынның тақырыбы туған жердің табиғат ыстық. Олай болса, тауы жоқ, орманы жоқ, жерге баймыз, көлі жоқ, жаңбыры жоқ, шөлге баймыз. Қытайлар күндіз-түні сорып жатқан жер асты мұнай деген кенге баймыз. Енді мен сіздерге мына баланың айтқысы келген жалпақ тілмен түсіндіріп берейін. Енді айтып отыр ғой, тауы жоқ, орманы жоқ деп. Шынымен де біздің Сағызда ондай жерлер жоқ. Мысалы, Сағызда алатын болсақ, Сағыздан 17 километр жерде Қытайлар мұнай сорып жатыр. Бірақ оның бізге тым пайдасы жоқ. Сол Күн ыстық, Алтай жазға нұр тамбайды, төбеде бұл түйіріліп бұл таңдайды. Азғана қой ешкіге жәйіш жоқ, борбайлап ұзақ түгін қисаңдайды. Қыс түгін мезгілінде қар жаумайды, қар емес топыраққа түлкі аунайды. Аздаған торпағыңды қасқыр қырып, аузын айға білеп арсаңдайды. ол енді қиындау енді. Барынша түсіндірейін сіздерге. Біздің Сағыздың табиғатының ерекшелігі қыста бізге қар жаумайды. Сосын қалай? Қар емес топыраққа түлкі аунайды. Мысалға алайық, бір түлкі қияты қарға аунағысы келеді. Бірақ жерде тым қар жоқ. Амал жоқ, топыраққа аунайды, шаң-шаңдайды. Сосын қалай? Аздаған торпағыңды қасқыр қырып, торпақ бізде сиыр деп аталады. Жаңа қасқыр қияты түлкі аунап атады, онда айналып өтеді. Қасқырдың қарны ашады, қар жегісі келеді, бірақ жерде тым қар жоқ. Амал жоқ, сиырларды жейді. Сіздерге барынша түсінікті болып отқан шығар, да? Өзгеріп кетті бізде ауыр айы, ыстықтың бастамасы мамыр айы. Алтай жаз күнге келген қара сирақ, күзді күн бірін-бірі танымайды. Бауырым айтқан сөзге дұрыс түсін, болмай жүр жерімізге дұрыс күтім. Шаң борап, дауыл тұрып жатса дағы, туған жер бір ағыстық біздер үшін. Бұл үйінде бұлай негізі. Бұлай ғой негізі. Туған жер. Бұл енді саяси енді. Түсіндірейін сіздерге. Айтып отыр ғой, шаң борап, дауыл тұрып, жел соғып атса да, өзімізге жарайды сол ауа райы, өзімізге ыстық. Құрметті көрермендер, 2000 былтырғы жоғары лига чемпиондары экспресс құрама командасы Есен ағаға Абай жылы кітабын беріп, осыны биылғы чемпион болған командаға беріңіз деген болатын. Бізде ондай кітап жоқ. Нема Есен аға, бізде кәсет бар.
мынау Джеки Чанның кинолары, мынау Ардақ Назаровтың төбелестері, мынау Том и Джерридің мультфильмі. Ау, жоқ, Титаникта келген жоқпыз. Ойынымыздың соңын қазақтың жақсы бір мақалымен аяқтаймыз. Біреуге ор қазба, өзің түсесің. Өтірік ол. Өзім қай жерді қазған білем ғой, өзім түспеймін ғой. Айтпаңдар өйдеп, ұят болады. Рахмет.